Орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте түркістандық 10 жасар баланың өліміне қатысты елдің бас ұстазы пікір білдірді. Айтуынша, білім ордасында балаларды тамақтандыру жұмысынан бастап тәрбие жоспары, мектеп психологтар мен әлеуметтік педагогтар жұмысы, тәрбие және тағы басқа жұмысқа жауапты меңгерушілердің қызметіне қатысты үлкен қателіктер анықталған. Министр тергеудің нәтижесіне қарамастан осы тәртіп бұзушылықтар үшін тиісті шаралар қолданылатындығын жеткізді. Еске сала кетейік, өткен аптада түркістандық 5-ші сынып оқушысы көз жұмған болатын. Балалар құқығын қорғау комитетінің төрағасы, менің орынбасарым, басқа әріптестеріміз бен Түркістан облысына аттанды. Олар барлық мән-жайды біліп, талдау жасап шықты. Қазір тергеу шаралар жүргізіп жатыр, соның ішінде сот медициналық сараптама да бар. Әрине, бұл үлкен трагедия. Тергеу нәтижесі бойынша тиісті шешім қабылданады. Біздің мамандар өткізген тексеріс кезінде мектепте оқу жұмысын ұйымдастыру жағынан өте өрескел тәртіп бұзушылықтар анықталды. Сондай-ақ, Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов мұғалімдерді өзіне тән емес функцияларға тартуды тоқтату керек екенін жеткізді. Айтуынша, жауаптылар қолданыстағы заңнамаға сәйкес тәртіптік және әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Бұған дейін ұстаздардың сенбілікке шыққанынан хабардар болған министр комиссия жеке тергеу жүргізіп, оқиғаға қатысы бар адамдарға шара қолданғанын алға тартты. Бұдан бөлек, құқық бұзушы ретінде танылған 200-ден астам лауазымды тұлғаның бірі жұмыстан шығарылып, енді бір бөлігі айыппұл арқалапты. Біз алдағы уақытта қатаң тәртіптік жауапкершілікке тарту қажет деп санаймыз. Сонымен қатар, алдағы уақытта мұндай фактілер болмау үшін өңірлердегі әріптестерімізге хат жолдадық. Біз әрбір нәрсені түсінуіміз керек. Педагог мәртебесі туралы заң қабылданғанда нақты жазылған нормалар бар. Барлық мемлекеттік қызметшілер, Қазақстан Республикасының барлық азаматтары осы заңнаманы сақтауға міндетті. Мұғалім тек оқу-тәрбие процесімен ғана айналысуы керек. Елдің бас ұстазы Асхат Аймағамбетов алдағы уақытта да педагог мәртебесі туралы заңның орындалуы бойынша амырасыз ұстанымды сақтаймыз деп сендіріп отыр. Мүлдір Ибадуллаева, Нұргелді Садуақасов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.